Был Петропавлда 20-дан астам көше жөнделет. Бұған 5,7 миллиард теңге қаржы жұмсалады. Қазір 4 көшеде жұмыстар басталды. Мамандар жолдың асфальт жабындысын қырып, жиек тастарда ауыстырып жатыр. Бел шеткі аудандарға да басымдық берілет. Жалпы қалау мағында автомобиль жолдарының ұзындығы 366 шақырымнан асады. Оның басым бөлігін жаңғырту қажет. Ал облыс бойынша белдіққа 700 шақырымдай жол жөнделет. Оның 110 шақырымы республикалық, қалғаны жергілікті маңызы бар жол. Көше қиылыстарын біз түнгі уақытта жөндейміз, жаңағы көлік кептелісі болмасы үшін, тұрғындарды ыңғайсыздық тудырмасы үшін. 2018 жылдан бері жолдарды жөндеуге жыл сайын 400 миллион теңге көлемінде ғана қаражат бөлінетін. Себебі ол уақытта қаламызда ескі үйлерді сүруге басымдық берілді, сондықтан қаражаттың басым бөлігі осы бағытта жұмсалды.